Бикештер тышқандар секілді өте жауапты, әрі мақсаттарына тура нық қадам жасауға бейім келеді. Олар жеті рет өлшеп, бір рет кеседі. Алдағы 2020 жылы тышқан жылында бикештерді молшылық пен көптеген жетістіктер күтуде. Тартымды әрі барлығымен жақсы тіл табыса білетін бикештер отбасы және сүйіктісімен арадағы қарым-қатынастарды жақсы деңгейге көтереді. Бикештер кез келген дау-дамайды шешіп, ешкімді өкпелетудің жолдарын жақсы біледі. Бикештердің кез келген істі жоғары деңгейде жасайтын қасиеті тышқан жылында да өз кезегінде оларды басқалардан оза шабуға ықпал етеді. Бикештердің жұмысқа деген жауапкершілігін олардың бастығы ескеріп, лауазымын жоғарылатуы мүмкін. Осы кезеңде оның қарамағындағы адамдар тарапынан кейбір нашар әрекеттер жасалуы мүмкін. Алайда өте мұқият әрі пысық бикештер олардың тілін тауып, өз бақылауында ұстайды. Күз айларында бикештер барлық істерін жоғары деңгейде атқаруға бар күшін салады және оны жасамай тыныштық таппайды. Дәл осы уақытта олардың күші әлсіреп, беймаздана бастауы мүмкін. Сол себепті өзіңізбен болыңыз және басқалардың алдында мінсіз болып көрінуге тырыспағаныңыз жөн. Тышқан жылында бикеш белгісіндегі еркектер жан тыныштығын табады. Өздеріне бір нәрсенің жетпей тұрғанын сезінбейді. Тыныш өмір, тұрақты кірістер мен отбасындағы береке, спорт залға бару және өзін дамытуға жасап жатқан әрекеттері оларды барынша сабырлы әрі өмірден ләззат алуына мүмкіндік беретін болады. Бірақ бұл уақыт шағаны. Жылдың екінші жартысында оларға керемет ұсыныс түседі. Сол ұсынысқа сай болу үшін бикеш белгісіндегі жігіттер бар күшімен жинаған қаржысын аямайды. Бұл ұсыныс не жоба бикештерге мол қаржы келуі мүмкін, немесе жоба сәтсіз аяқталуы да ықтимал. Шешім қабылдар алдында сан мен статистикаға назар аударыңыз. Бикештердің ойлау қабілеті барлық нәрсені саралауға және алдын ала болжауға мүмкіндік береді. Бикеш жігіттері көктем айында саяхаттайды. Бұл саяхат олардың есінде ұзаққа қалады. Себебі сол саяхат барысында олар өмірлік жолын басқа арнаға бұратын адамды кезіктіреді. Бикеш белгісіндегі қыз келіншектер әдетте көпшіліктің назарын өзінің сұлулығы мен ерекше талғамының арқасында өзіне аудартады. Жаңа тышқан жылында бұл белгідегі қыз келіншектерге деген көпшіліктің назары еселеп артпақ. Отбасылы бикештер қайта тұрмысқа шығуда ықтимал. Ал басы бос қыздар есі кетіп, естен кетпейтін романтикалық сезімді бастан кешіреді. Сол себепті жұлдыздар сіздерге осындай маңызды шешімдер қабылдар алдында жеті рет өлшеп, бір рет кесуге кеңес береді. Сонымен қатар жұлдыздар бикеш белгісіндегі қыз келіншектерге алыс жерге саяхатқа немесе командировкаларға баруға кеңес бермейді. Себебі осындай сапарлар сіздің денсаулығыңызға кері әсер етуі мүмкін. Бикештер тым көп жұмыс жасайды. Кейде олар мойнына аса ауыр жүкті артып алып, денсаулығына салмақ салады. Сонысына қарамастан, олар тіпті дәрігерге өте сирек қаралады. Көктемде бұл белгідегі жандардың кейбір аурулары асқынып кетуі мүмкін. Олардың әлсіз жерлері қуық жолы және көзі. Сондықтан да аурудың бірінші белгілері байқалысымен дереу дәрігерге қаралыңыздар. Сіздің организміңіз тәттілерден бас тартсаңыз, сізге үлкен рахмет айтады. Тәттілерді жеміс-жидекке айырбастауға болады. Бикештер жиі уайымдайды және үнемі бір қорқыныштың жетегінде жүреді. Осындай жағымсыз сезімдерден арылу үшін спортпен шұғылданыңыз және жиі серуендеңіз. Денеңізге татуировка немесе пластикалық операциясында өзгерістерді енгізетін нәрселерден аулақ болыңыз. Алдағы жылда осындай әрекеттер сіздің денсаулығыңызға кері әсер беруі ықтимал. Бикештер өте ерекше жандар. Олар
ақшаны үнемдейді біледі, және аяқ астынан шешім қабылдап, үлкен нәрсені де сатып ала салады. Басқалар кейде оларға қарап таң қалады. Бұл бикештер үшін әдеттегі жағдай. Бикештер еш қашанда қалтасындағы барлық ақшаны шашпайды. Сол себепті олар алдағы жылы да қаржы тапшылығын аса сезінбейді. Жаңа жылда ешкімге қарызға ақша бермеңіз. Себебі бұл ақшалар сізге қайтып келмеу ықтимал. Оның орнына өзіңізге қор жинаңыз, немесе пайда келетін нәрсені сатып алыңыз. Бикештер сырт көзге салқынқанды көрінгенімен олар махаббатсыз өмір сүре алмайды. Олар есеппен немесе ыңғайлы деген принциптерден аулақ жандар. Олар үнемі ерекше әрі өзін құлай сүйетін жанды іздейді. Егер сіз осындай адамды тапқыңыз келсе, жан тәніңізбен беріліңіз. Көбі сізді өр көкірек және қатал деп ойлайды. Сондықтан да өзіңізге ұнаған жанға жұмсақтық танытып, сізге сезімін білдіруге мүмкіндік беріңіз. Бикештердің бойында шығармашылық потенциалдар артып жығылады. Бірақ олар үнемі өнерлерін жарқа шығарудан қашқақтайды. Олар соның барлығын ақмақтық немесе құр ақшаның соры деп қабылдайды. Бұның барлығы бекер, құрметті бикештер. Сіздің бойыңыздағы талантты ашып, дамытсаңыз, сіз келешекте осы талантыңыз арқылы біраз жетістіктерге жете аласыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.